2017 жылдан бастап мұғалім мамандығын таңдаған түлектер жоғарғы оқу орны базасында шығармашылық емтихан тапсыратын болады. Бұдан бөлек болашақ педагогтардың сотталмағаны психологиялық ұстамдылығы тексеріледі. Есірткіге әуес болмаудан негізгі талаптардың бірі. Мұндай нормалар бүгін сенатта қаралған білім беру мәселелеріне қатысты заң жобасына енгізіліп отыр. Білім және ғылым министрі Аслан Сарынжиповтың айтуынша, мұндай жаңашылдықтар ұстаздық етуге көлденең адамдардың келуіне жол бермейді. Әрі педагогтардың беделін арттыруға өз ықпалын тигізбек. Заң жобасында мектеп оқушыларын уақытылы оқулықпен қамту мәселесі де қарастырылған. Бұдан бөлек құжатта жоғарғы оқу орындарын аккредиттеу де көзделіп отыр. Осы заң бойынша 2017 жылдан бастап мемлекеттік аттестация болмайды. Жоғары оқу орындар тек қана жаңа аккредитациядан өтеді. Бізде сондай аккредитациялау 9 агенттігі бар, оның ішінде 2 мемлекеттік, біздің мемлекетіміздің агенттігі, жетеуі халықаралық.